Армыстар, құрметті көремендер, студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақ агротехникалық университетінің ветеринария және мал шаруашылығы технологиясы факультетінің деканы Сәрсенбай Әбдірахманов. Сәрсенбай Қадырұлы, студиямызға қош келдіңіз. Мына бүгінгі үкімет отырысында мына ветеринария саласындағы өзекті мәселелер талқыланды, соның ішінде әсіресе кадр мәселесі. Кадр тапшы деп жатыр үкімет. Осы жөнінде тоқтала кетсеңіз алдымен. Енді қазіргі кезде 2025 жылға қарай жалпы дүниежүзінде 8,5 миллиард адам болуы мүмкін. Соның 83% мына даму мемлекеттерде тұрады. Сондықтан аталған халықты күнделікті мына өніммен қамтамасыз ету үшін жалпы өнім өндіру 70%-ға нығайту қажет. Қазақстан дүниежүзінде 9-ші орын аумақ бойынша біз бәріміз білеміз, сондықтан осындай жақсы мүмкіндік Қазақстанға туып отыр. Осы дүниежүзіндегі экспорттық потенциалды нығайту үшін. Енді мал шаруашылығы, ауыл шаруашылық нысанында жаңағы біздің негізгі генератор дейміз және әлеуметтік жағдайды, халықтың әлеуметтік жағдайын жасайтын сала деп ойлаймыз. Жалпы ауыл шаруашылықтың жалпы мазмұнында, продукцияның және өнімнің мазмұнында мал шаруашылық өнімдері 44% құрайды. Жалпы қазіргі кезде мына ауыл шаруашылығында глобализация жағдайында мал дәрігерлік немесе ветеринарлық қызметінің жаңағы жағдайы, ветеринарлық қызметінің болмысы өте жаңағы күрделі мәселе. Бұл сол себептен қазіргі кезде дүние жүзінде көп мемлекеттерде жаңа ауру пайда болып жатыр. Мысалы 2017 жылы құс тұмауы Германияда 100-ден астам ошақ тіркелді. Францияда 290, Польшада, Чехияда 60 ошақтардан тіркелген. Сондықтан аталған мәселелер, аталған аурулар болған себептен барлық жаңағы нысандарда stamping counted, немесе барлық жануарлар, немесе құстар сол ошақтарда жойылады. Қазіргі кезде мына оңтүстік Корея, Қытай, Жапония мемлекетінде осы құс тұмауымен ауырған жаңағы адам арасында да тіркелген жағдай бар. Сонымен қоса ауыл шаруашына үлкен зиян әкелетін ол аса қауіпті аурулар, немесе біз басқаша айтамыз жаңа трансшекаралық аурулар дейді, оған жататын мысалы аусыл. Қазіргі кезде халықаралық індеттік бюроның мәліметі бойынша дүние жүзінде 70 мемлекет осы аурудан бойынша осы ауру тіркеледі. Аталған проблемаларды шешу үшін елбасының жаңағы жолдауында агроөнеркәсіп кешенін жағдайын толық біз қолдау керекпіз, орындау керекпіз. Сол үшін жаңағы агроөнеркәсіптің өнімділігін 2,5 есеге нығайту сондай мақсат негізгі қойылған. Сонымен қатар елбасы өзінің жаңағы жолдауында нақты көрсеткен, халықтың денсаулығы ол бас приоритет. Аталған приоритетті нығайту үшін бұл мәселені ветеринарлық қызметі жоғары деңгейде жұмысын атқармаса, біз аталған мақсатқа жете алмаймыз. Енді қазір тиісті деңгейде атқарылып жатыр сіздің пікіріңізше? Енді қазіргі кезде індеттік жағдай Қазақстанда жалпы тұрақты. Бірақ сонымен қатар республикамызда ауыл шаруашылық министрлігінің ресми ақпараты бойынша жылында 150-ден 280-ге аса қауіпті жұқпалы аурулар тіркеледі. Оған жататындар бруцеллез, туберкулез, ауыз не құтырық, пастереллез. Сонымен қатар жер және табиғи ошақтық аурулар тіркеледі. Оған жататындар сібір жарасы, жаңағы листериоз, лептоспироз, туберкулез, жылқының эпизотикалық лимфангаиты. Енді аталған жаңа мәселелер не үшін болады? Негізгі себептері неден? Негізгі бір себебі ол ветеринария қызметінің жаңағы мамандармен толық қамтылмаған. Яғни кадр тапшылығы бар. Кадр тапшылығы бар. Не себепті? Енді сіздер білесіздер, мына қазіргі кезде біз айтамыз, мына
мәселе бұрынғы кездегі мамандар көбі қазір жаңағы пенсияға шығып атыр дейміз, сонтан жас мамандар ауылға көбінесе бармайды, немесе жаңағы өкілетті орган, ауыл шаруашылық кәсіпорындардың басшылары жаңағы жағдай жасамайды, қоғамдық жаңа социалдық көмек осындай. Сол себептен осындай жағдай болып жатыр. На осы мамандардың жалпы мамандарды оқытатын мамандықтарда, грант саны жеткілікті ме, жалпы квота мәселесіне тоқтала кетсеңіз? Енді былтырғы жаңағы елбасының жолдауынан бес глобалдық инициатива дейміз, 20 мыңға гранттың саны көбейтілген. Соның ішінде ветеринарлық мамандардың грантының саны 835-ке дейін жеткізілген. Сондықтан бұл өте жақсы көрсеткіш, жалпы ветеринарлық мамандықтың дамуына жақсы жағдай жасалынған. Бірақ өкінішке орай бір жағдай, мына қазіргі кезде жаңа гранттың саны көбейтілді, гранттың құны көбейтілді, бірақ ауыл шаруашылық мамандықтарға ғана көбейтілді. Мысалы, бұрынғы алдыңғы 2017 жылы гранттың құны, бір гранттың құны 349 мың болса, былтырдан бастап 2018 бірінші қыркүйектен бастап гранттың ауыл шаруашылық мамандықтар, мысалы, зоотехния, механиктар дейміз, агрономдар дейміз, бір гранттың құны бір жылға 635 мың теңге. Ал ветеринарлық мамандықтар өкінішке орай сол деңгейде қалды. 349 мың деп осындай қалды. Сондықтан менің ойымша бұл негізгі біз осындай сауал жолдадық депутаттарға, жаңағы өкілетті органдарға. Енді ең негізгі себебі айтады, олар мына классификатор бойынша ветеринарлық мамандар ауыл шаруашылық мамандыққа жатпайды. Сонда біздің пікірімізше, енді мен өз атынан және республикамыздың біраз жоғары оқу орындарының өкілдерімен біз осы мәселені талқыладық. Әсіресе Батыс Қазақстан аграрлық техникалық Жәңгірхан атындағы университетінің, Семей университеті, Қостанай Байтұрсынов атындағы университеті, Павлодардағы инновациялық Еуразиялық университет. Сонда бұл жаңағы жоғары деңгейде мамандарды даярлауға ешқандай мүмкіндік жоқ. Негізі ветеринарды дайындау үшін барлық мамандықтарды 4 жыл дайындаса, біз 5 жыл дайындаймыз. Келесі мәселе, егерде ветеринарлық мамандықтар ауыл шаруашылық мамандықтарға жатпаса, оны қалай түсінуге болады? Ветеринардың, мал дәрігердің негізі нысаны жануарлар. Және жануарлармен байланысты барлық басқа нысандар. Ол жаңа шекара, көлік бақылау, жаңа базарлардағы немесе сауда орындардағы өнім өндейтін, сақтайтын, тасымалдайтын барлығы мәселе осы. Және қосымша жаңа емдік алдын алу шаралар барлығы осы ветеринария саласына жатады. Ал 5 жыл оқығанда жаңағы болашақ студент бірінші курстан бастап оған оқыту үшін біз оған тек қана мына аудитория емес, оған біз қосымша жануарлар, лабораторлық жануарлар алу керекпіз. Тышқандар бар, жаңа реактивтар бар, қажетті құрал жабдықтар бар. Сонымен қоса қазіргі кезде біз айтып жатырмыз, мына жоғары оқу орында гармонизация дейміз ғой, сондықтан студенттер мына шетелге шығу керек, академиялық ұтқырлық бойынша жоғары деңгейлі басқа жоғары оқу орындарда жаңағы ең үздік оқытушылардан дәріс алып, және келесі тағы бір мәселе, мына бұл қандай әсер әкеледі? Жас мамандар болашаққа жаңа оқытушы ретінде немесе ғылыммен айналысуға өздерінен бас тартады. Негізі осындай одан тікелей байланысты ғой, гранттың құны төмен болса, жалақы да төмен болады, барлық жаңағы шығындар азаяды. Келесі тағы бір мәселе, мамандарды даярлаған кезде біз жаңа айтып жатырмыз, ол жаңағы практикаларды ұйымдастыру, немесе оқу тәжірибелік практика. Біз өзіміздің университетімізде осы мәселені жаңағы практикалық тәжірибелік жағдайды жақсарту үшін, немесе біз оның санын немесе ұзақтығын, кредит санын көбейттік. Қазіргі кезде бізде 4-5 курс студенттер көктемде бір ай өтеді оқу клиникалық тәжірибе, және 5 курста 3 айдан күзде ана алдын алу шаралар кезінде, және көктем кезінде, қазіргі кезде мысалы бізде 5 курс студенттер барлығы жаңа өндірістік тәжірибеде. Енді негізгі мақсат осындай. Сондықтан мен ойымша мына жаңағы егерде Қазақстан Республикасы білім министрлігінің өкілдері бойынша жауап бойынша, егерде ветеринарлық мамандық ауыл шаруашылық мамандарға жатпаса, онда жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің жаңа құзырына жаңағы жататын жоғары оқу орындарғы студенттердің жаңа грант құнына
сонымен қатар жасау қажетті. Бірақ бұндай деңгейде, төмен деңгейде, сапалы түрде маманды даярлау мүмкін емес. Келесі мәселе қазір, енді біз айтамыз, ветеринария ол тек қана қорғаныс мәселе, экономикалық мәселе, жаңағы әлеуметтік маңызы бар. Сонымен қоса ол ұлттық қауіпсіздық мәселелері. Негізі, егерде ұлттың денсаулығы неге байланысты күнделік өнімге, қандай өнім, жаңағы біз сатып алып жатырмыз, қандай өніммен өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан малдары керек. Өкінішке қарай эфиріміздің уақыты шектеулі. Өте құнды ақпараттар бердіңіз бізге. Студиямызға арнайы келіп сұхбат берген үшін сізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақ агротехникалық университетінің факультет деканы Сәрсенбай Әбдірахманов. Аман саулықта жүздескенше.